Облыстық фтизиопульмонологиялық орталықта науқастар күн санап артып барады. Қазір кереуеттердің 70% бос емес. Бірақ былтырғымен салыстырғанда дауруы жоқ. Өңір медицинасы бұл жолы атышулы дертке тыңғылықты даяр. Ауру бас көтергелі аурухана төсегіне таңылғандар көбейді. Облыстағы фтизиопульмонологиялық орталыққа күніне 20-30 науқас түсет. Қазір 500 кереуеттің жартысынан көбі бос емес. Вирус жоқтырып, ем алып жатқандардың дені 70-80-нен асқан қария. Жастарда жоқ емес. 18 науқас жансақтау бөлімінде өмір мен өлім арасында жатыр. Бүгіннің өзінде түске дейін 24 науқас жатқызылды. Таңертең 9-ға дейін мәлімет бойынша 247 науқас, 18 науқас жансақтау бөлімінде, и қазір 24 науқасты қабылдадық қосымша. Жалпы қосқан кезде 260 науқас болып тұр. 267. Так, жалпы орталығымыз 500 кереуетке арналған, соның ішінде 75 жансақтау бөлімі. Так. Ауырып келгендердің басым бөлігі қосалқы диагнозы бар науқастар. Бұған дейін қант диабеті, қан тамырлар және өкпес ауырғандар вирусты тез жұқтырып алған. Емделушілердің барлығы орталыққа ауыр халде түсті дейді бас дәрігер Ерлан Тәтімов. Түскен кездегі науқастарының бәрінің жағдайы қауырт. Бірақ енді осы кешегі наурыз айында, наурыз мерекесі қарсаңында түскен науқастардың бірінші кеше бүгін емделіп емін аяқтап шықты. Жалпы көңілдері жоғары. Енді мынау енді мамандар да жеткілікті, іште дәрі-дәрмектің қоры жетеді. Я, науқастардың дерттен айығып жадырап шыққаны ақалаттылар еңбегінің жемісі. Десе де вирустың қаупын көпшілік әлі күнге дейін толық түсінбей отырған сыңайлы. Бейқам жүргендер қаншама, тек ауырып еміздегендері ғана сақтанып жүр. Райгүлен Шыбай, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.